12 жасқа толған балаларға арналған. Ассалому алейкум, ардақты алаш жұрты, қадірменді қазақ елі. Назарларыңызда Маңғыстау телеарнасындағы қазақ ақын сазгерлерінің ән жырлары мен күйлерін насихаттауға арналған сөзбен саз бағдарламасы. Кинжалиев Дидар Жаныбекұлы, әнші, ақын, сазгер. 1985 жылдың 22 наурызында Қызылорда қаласында дүниеге келген.
1991 жылы Қызылорда облысы Қазалы қыстағында қазіргі Әйтеке би кенті Қаныш Сәтбаев атындағы нөмірі 216 орта мектеп табалдырығын аттаған. 1996 жылы отбасымен Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданы Ақши ауылына қоныс аударып, осы күнге дейін сол ауылда тұрады. 1999 жылы Алматы құрылыс және менеджмент колледжіне кеден ісі мамандығы бойынша оқуға түседі. Сол жылы Алматыда қазақ тіліне арналған қалалық өлеңдер мүшәйрасына «Ана тілім, баға жетпес байлығым» атты өлеңімен бас жүлдені жеңіп алып, кейін сол мүшәйраны ұйымдастырушылар осы өлең тақырыбымен атап кетеді. 2002 жылы арнайы орта білім дипломымен тәмамдайды. 2002 жылы ауылдық дәрігерлік амбулаторияда от жағушы, аула сыпырушы боп еңбек жолын бастап, 2003 жылы көктемде әскер қатарына шақырылады. Көкшетау қаласындағы нөмірі 55-10 әскери бөлімінде отан алдындағы борышын өтей жүріп, ұлы жеңістің 60 жылдығы қарсаңында арнайы құрылған әскери квартет құрамына тенор дауысты әнші болып өнер көрсетеді. Квартет Астана, Қостанай, Петропавл қалаларындағы үлкен іс шараларға қатысып, әскери патриоттық әндер фестивалінде бірінші орын жүлдегері атанады. 2005 жылы көктемде жеңіс күніне Ақмола облысы мәдениет басқармасы арнайы ұйымдастырған гала-концертте Ішкі істер министрлігінің хорымен бірге «День Победы» әніне солист болады. Алматыға оралған соң біраз уақыт құрылыс саласында, кейіннен жиған тәжірибенің арқасында беделді ресторандарда әнші болып жұмыс жасайды. 2007 жылы ең алғашқы «Сенің жолыңда» атты ән жарыққа шығып, содан бері Дидар Жаныбекұлы шығармашылықтан қол үзген жоқ. Бірнеше ақын сазгермен және әнші актерлармен шығармашылық байланыста келе жатқан Дидар Кенжалиев бірнеше киноларда басты рөлдерді сомдады. Қазіргі күнде жеке шығармашылық ізденісте, мерекелік шараларды ұйымдастырып, қосымша қызмет жасайды. Ben ardan attamay sezimleri attak maqtaday aqparaqqa yazgan xattaray kafelerge barmay otırstan qalmay ötken bizdin jastıq şaqtaray ötken bizdin jastıq şaqtaray ay hay köp bala vay vay joqtada istep tapqan sattaray айтпай сөзмен ай қылымсыған тұнық көздер ай жанарынан бәрін сезген ай камзол киіп алып би кешіне барып твис билеп қайтқан кездер ай қыздар есімде ме ай хай көп бала вай фай жоқта да іздеп тапқан сәттер ай айтылмаған мөлдір сырлар ай бәрі өзгеріп өтіп жылдар ай сол күндерді сағым қылған ай айтсақ бүгін соның бәрі өтірік оның қайран жастар сонда бұл қалай қайран жастар сонда бұл қалай ай хай көп бала вай фай жоқта да іздеп тапқан сәттер ай телефонсызда қызық онсызда күндер қайда әттең ай ай хай көп бала вай фай жоқта да іздеп тапқан сәттер ай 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 телефонсызда қызық онсызда күндер қайда әттең ай
Құрметті телекөрермендер, назарларыңызда сөз бен саз. Бүгінгі бағдарламаның қонағы Қызылорданың тумасы, Алматы қаласынан арнайы келіп отырған республикаға танымал әнші сазгер Дидар Кенжалиев. Арма. Дидар, студияға қош келдің. Енді сенің атағыңды YouTube әлеуметтік желілер арқылы, болмаса телеарналар арқылы білеміз. Бірақ енді бүгін осы сөз бен саз бағдарламасына біз үлкен атағы шыққан композиторларға хабарлассақ, оның администраторы алады телефонды, алдағы қашан жұлдыз болып кеткен сазгер болып шығады. Болмаса, ой, Ақтауда не бар маған, менің рейтингіме ол төмен дәрежеде, сонда маған ақша төлеңдер деп талап қояды, тағы, анау, енді әр түрлі адамдарды кездестіреміз ғой сазгердің ішінде де. Бірақ енді сен тұңғыш адамсың, Алматы қаласынан арнайы тек қана осы бағдарламаға түсу үшін Ақтауға келіп, қазір қайтадан ұшып кетейін деп отырған бірінші сазгер. Яғни сенің адамгершілігің үшін рахмет айтып қояйын деп отырмын бірінші. Қолдан келген. Мына өсіп келе жатқан жас сазгерлерге сабақ болсын деп айтып, сабақ болсын деп айтып. Несіме жақын. Менің творчествамда күні кешегінге 15-16 жылға дейін кілең маңғыстаулық өрендермен жұмыс істептім. Өзендегі бұрынғы Дастан тауы Әсет Масабаев ағам бар. Жаңа сенім керектің Әжетайым деген осы бағана орындаған әндерінің аранжировкасын жасаған Қалдыбай Оллаберген Еламанов деген атақты той бастары жазған ағамыз. Көптеген маңғыстаулық өнерпаздармен, жаңа музыканттармен жұмыс істеймін. Алматыда өнердің ордасында араласам. Сондықтан ол жігіттерге рахмет айтып қояйын. Рахмет алғыс айтқым келеді. Әсет Масабаев, жалпы Әсет аға сізге де үлкен алғыс, өткені студияда мынау былай далада көшеде дыңғырлатып өлеңді айту бір бөлек, студияда
mikrofonu bağındıru da oldu. Öz aldına tәжірибе керек қой. Сол тәжірибені маған үйреткен дыбыс жазудың айла тәсілдерін, қосымша бэк вокал жазудың бәрін үйреткен Әсет аға, ырзамын сізге. Мен де сіздей жас өрендерге ұстаз бола білейін, Алла қаласа. Әсет ағамызға, Әсет Масалаевқа үлкен рахмет. Енді келесі ән өзіңнің әнің, сөзін жазған. Сөзін жазған Едіге кішкене, орындайтын автор. Сен қуансаң, нөсер болып төгілем. Sen mungaysan, jas balada egilem. Men ömürge, kuanış men qayğımdı. Jırlaw üşin gelib em. Qosla almas qulay süygen mungdoqtar. Deydin senin sözlerinde şındık var. Sağan degen teniz mahabatımdı. Qaq böledi dini qatı qurluqtar. Qosıl almas qulay süygen mungdoqtar. Deydin senin sözlerinde şındık var. Sağan degen teniz mahabatımdı. Qaq böledi dini qatı qurluqtar. Түспесін деп, көңіліңе қаяу мұң. Іште жанып, өртенуге таяу мұң. Ұяңдығың, үмітсіздік болмасын. Махаббатқа сенім керек аяулым, сенім керек. Қосыла алмас құлай сүйген мұңдықтар. Дейтін сенің сөздеріңде шындық бар. Саған деген теңіз махаббатымды. Қақ бөледі діні қатты құрлықтар. Қосыла алмас құлай сүйген мұңдықтар. Дейтін сенің сөздеріңде шындық бар. Саған деген теңіз махаббатымды. Қақ бөледі діні қатты құрлықтар. Енді үлкен республикалық жобалар эфирде жүрген жұлдыздар қатысатын жобалардағы әншілердің репертуарына сөз жазасың, ән шығарасың, болмаса жаңа Ерболат Төлеген, Марина Бисенхан, иә, айтқандай қазақ эстрадасына белгілі жұлдыздарға ән бересің. Иә. Жалпы ән сату. Өтіп сұраса, сұраса. Иә, ән сату деген мәселе бойынша. Мен тағы айта кететін, мен мынаны ұмытып кеттім. Гүлшарат Жұбаева деген актриса бар. Осы Атырау өңірінен болады. Қазір Алматыда өсіп өніп, бір үлкен кәсіпті дөңгелетіп отқан қазір кәсіпкер келіншек. Негізі былай ізін қуып келсе жеңген болып келеді. Жұбаева Қызылорданікі. Сол бір кездері өздерінің мынау той томалақта сахналандырылған қойылымын жастарды кіргізіп шығаратын өздерінің думанда салтанатты қойылымдар бар ғой. Сондайларға тапсырыспен екі музыкалық шығарма келінді кіргізетін, әрі тағы қыздардың бейіне сондай бір латина екі ән шығарып берген. Оның сондай үлкен неліктен осы күнде тасы өрге домалаған кәсіпкер екенін енді түсініп отырмын. Ол адам еңбегін жемейді. Мен Гүлшарат бұрыннан жұмыс істейміз. Оның қыздары бишті топ, үлкен шабыт би тобын тойларға шақырамыз. Мен ондай үлкен қомақты қарыз сұраған жоқпын. Бермесеңдер ызан, бергеніңді алам ғой деп едім. Бермей ақ қойшы дедім. Сөйтсем телефонмен сөйлесіп отырмыз. Жоқ, Дидар, болмайды, еңбек бағалануы керек деп. Мынау жаңа Американың валютасының $500 $90,000 теңге болып тұрған кезде екі әніне келіп $180,000 теңге қолыма санап беріп кеткен 2013 жылы. Яғни бағалап жатса, иә, болады, алам. Ал былай арнайы кәдімгі, міне мысалға мен Ақтаудан хабарласып тұрмын, менің репертуарымда Дидар Кенжалиевтің бір әні болу керек еді деген жас жігіт болса. Міндетті түрде, иә, бұл енді жаңағы беріп ат мінгізбесе де шапан жауып жатса беремін. Ал егер аға дымда бермеймін, қолымдағы алғыстан басқа айтарым жоқ. Бірақ сіздің әніңізді жақсы көріп тұрмын десе, онда тегін алуға болады, иә? Болады әрине. Кейін жұлдыз болып кетіп жатса есептесерміз дейсіз ғой. Есепке қатты емеспін. Әкем атам бухгалтер болса да әкем бухгалтер емес, есепке қатты емеспін. Алла разы болсын.
Енді мынау бір келіншегіме дейтін ән естіп қалдық. Енді мынау біз композиторлардан Ескендір Қасанғалиевті білеміз, е? Ескірмеген махаббат дейтін әні бар, келіншегіне арнаған, сондай-сондай 50-60 жылдық алтын тойын тойлаған. Иә, иә. Енді одан оның бір жағында сол тойға жетпей жатып келіншегіне ән шығарған Дидардың келіншегі кім екенін білгіміз келіп отыр. Мен ол өнерпаз ба? Жоқ, келіншегім өнерпаз емес. Өнерпаздың ахранасы ма? Өнерпаздың ахранасы. Енді келіншегім бүгін бұны айтуға оңай бағдарламасы болды, отырып бәріне алғыс айтып отырмын. Енді орай келіп тұрған кезде мынау сіздердің арналарыңыз арқылы сәлем жолдап рахмет айтып отырсам, оның да мерейі үстем болып қалады ғой. Келіншегім қазір оқыған білімді, бірақ үй шаруашылығында менің балапандарыма қарап, менің әке шешеме қарап үйде отыр. Өзі мен, өзі біздің махаббат қызық. Өзі мен әскерден 2005 жылы келгенде ол есіктің алдында ойнап жүр, жоқ ойтын ба қыз еді сол көрші, бір үйден кейінгі іргелес көрші. Өзі шашы бира сүйкімді қыз айтып жүретін, қарамайсың ғой бұрын бұл қыздарға. Сөйтіп қалаға кетсем, бір келсем кішкене есейіп қалыпты. Содан барып тағы қырым сырымның бәрін көріп әбден қажып, әй осы талай жақсы қызды осыдан жіберіп қалып, әй осы мен осы 30-ға дейін үйленбесем болмайды ау деп ауылға келгенде, қарсы алдымнан баяғы бұрымды жүгіріп жүрген қыз бой жетіп толықсып қарсы алдымнан шыға келді. Сонда ой қарындасым қалайсың, мен ағаң боламын осылай осылай, міне көрші отырмыз, қалаға барып сайын
Қазір таксимен жолмен жүру өте қауіпті деп. Алда сулап ағасы. Қазір заман қиын деп бастайсың. Алдап жүріп алақанға түсірдім ғой. 2017 жылы өзім ерте жаңағы 30-30-дан асып барып үйлендім. 2016 жылы үйлендім. Енді сол жаңағы қазір үйде бір жастағы сыңарлы екі ұлым бар. Сонымен бәріміз пока сол деп отырмыз ғой әзірше. Алла қаласа, Құдай беріп атса тағы бала сүйеуден қашпаймыз. Енді келіншегіме дейтін әнді айта аласың ғой. Осы барлық осы әйтеуір қазақтың өнерпаздары, ерке тұтай өнерпаздар деп айтайыншы енді. Анау апталап үйге келмей кететін, тағы басқа жаңа телефон айлық бала беретін, концерттен концертте жүріп, семьяға көп көңіл бөлмей кететін дердің ішінде бармыз ғой бәрімізде. Солардың барлығының атынан осы үйді біздің жағдайымыз жасап отқан келіншектерге арнаймын. Осымен құттықтаймыз. Е, арнайы. Телекөрермендер, бүгінгі сөз бен саз бағдарламасы алматылық әнші сазгер Дидар Кенжалиевтің әндері мен жырларына арналып отыр. Дидар, студияға тағы да қош келдің. Енді бірнеше әлде де сұхбат жасаймыз, мүмкін мен Алматыға барғанда кездесерміз. Дегенмен өткенде осы танысып телефон арқылы сөйлескен кезде
Экөөбүздө тышкан жыл туган. Экөөбүздө мектеп бүтүргөнүбүзгө быйыл 20 жыл. Энди Алла каалап, мына алаңдар ачылып атса, Алтын Уя мектебибизге барабыз, устаздарыбызга рахметибизди айтабыз, калга бермишче көмөгүбүздү көрсөтөбүз. Сосын достарыбыз менен кавушабыз, Алла кааласа. Энди сол бир ар кезде бир эстелик болсун деп ар кимиздин аулуна ән жазып атат. Жана сен кенжеңге ән жаздың деген сыякты. Энди сол кенжеңге дейин анаңдан кийин өскөндөн кийин бир ортада бир 11 жыл өмүр сүрдүк кой курдаштар менен. Осы кисилер, осы курдаштарыбызга мисалы энди мен башка курдаштарды билбейм, мен өзүм осы әлемнин кай түкпүрүндө жүрсөм да өзүмүн сонол тушулук дейтин аулда сабак билмей бурчта турган кезимде жүргөн курдаштарымдан артык эч бир достарды коймойм. Сенде де солай чыгар. Сонтан энди бир курдаштар тууралуу 20 жылдыкка ән жазууга мүмкүндүк боло ма деп калып эдим. Сүйтсе ол такырып сенде де бар экен. Бар. Энди осы истей жүргөн, истегенге сураган, издегенге сураган. Энди осуну бир арманды бир орундап келип отур экенсиң, тусагын кессек кылай бер. Иә. Мине курмет Маңгыстау телеарнасынын көрөрмөндөрү бүгүн киеле 362 әмбие жаткан касиеттүү мекенде Маңгыстау сонадайдан тоңазыткан жүрөгүн көргөн жандын кобалжыткан деп жүрөгүбүз кобалжыса да бир жаңа бир туундунун өзүбүзгө катысты, өзүбүзгө катысты. Мынау тапшырыш берүүчү Маңгыстаулык курдаштар, орундаушы Алматылык курдаштар жарнама жасап Маңгыстау телеарнасы. Иә. Бул да себеппен бетип атыр, бүгүн алгачкы ирет орундайып атабыз. Өлөңдү арнамастан мурун айып этпесеңиз, жаңа сиз мына китаптын Едиге кишкени мени үлкен ән жазууга өтө сондай ыкпал эткен азамат касиеттүү киши. Тек гана Алматыда жүргөн сен эмес, мен осы Арал каласында, Кызылорда облусунда сөзбен саздын күчпөлү сапарын жасаганбыз осы күз айында. Сол кезде осы кисинин сөзүн жазган әндер көп экен. Сол жергиликтүү композиторлор бирнеше жазган. Сол кезде мен атына гана каныг эдим да, бирок китабын көргөн жок эдим. Осы мүмкүндүк болсо биздин сөзбен саздын архивине осы кисин тапшырып кетсең, кийин Арал Казалы аймагынын акыны Едиге Кишкенеевдин әнине мүмкүн Маңгыстаулуктар ән жазып болар өлеңине, китабына. Кудай кааласа, энди мен жаңагы адамдын каалоосун сырттай билип отурмун, мен шын каалап отурганды байкап отурмун. Кыйып берип атырмын, өткөн өзүмө да жакын. Я былайша айткан кезде, я мына бетимди ачкан го осы композиторлукка. Мына Едиге Кишкенеев өмүр баянын кыска мына жерде келтирилген Туган жер менен тилдешүү деген китабын арнайы Маңгыстау телеарнасындагы эч кандай теңдеши жок оригиналды сөзбен саз багдарламасын арнайы табыстайм. Энди ат чапан кийгизбет демеңиз энди. Мынау энди мына несилик керек. Бәрекелді. Біз қызылордалық ақын Едіге Кішкенеевтің кітабын оның рухани шәкірті деп айтайық, тікелей шәкірті болмаса да. Немере шәкірті. Иә, немере шәкірті. Дидар Кенжалиевтің қолынан алдық, рахмет. Енді жаңа айтқан құрдастарға арналған бір ән дос. Талпынған ек бірге жастай. Қарсы жүзіп біз ағысқа, тай қолындай тебісіп өстік. Балалық күн таусылмастай, ей, көштен қалмай келеміз бүгін. Өмір атты бұл жарыстай, әнге қостым қыластастай. Кешегі күн сабақ оқып, мәре сәре болатын әбігер. Бүгінде бір-бір маман әрқайсың, біреуің мұғалім, біреуің дәрігер. Жетелеп біздерді жылдар бойы, сан тарау жолдармен бір биік шың асқар. Сағынысып бас қосайық бүгін, қайдасың достарын, қайдасың құрдастар. Аңсатқан шығар сағым күн, құрдастарды іздеп сабылдым. Қадіріңді шын түсіндім де, түріне қойдым арымның. Ей, 20 жылды араға салып, ән болып бүгін жазылдым. Класстастарымды сағындым. Кешегі күн сабақ оқып, мәре сәре болатын әбігер.
күнде бір-бір маман әрғайсын. Біреуің бизнесмен, бірің ірі заңгер. Жетелеп біздерді жылдар бойы, сан тарау жолдармен, бір биік шың асқар. Сағынысып бас қосайық бүгін, қайдасың достарым, қайдасың құрдастар. Жетелеп біздерді жылдар бойы, сан тарау жолдармен, бір биік шың асқар. Сағынысып бас қосатын бүгін, жасай бер достарым, жасай бер класстастар. Бірге өтсін күндерім, бірге өтсін түндерім. Бірге өтсін күндерім, бірге өтсін түндерім. Енді құрметті Дидар Мырза, әнші сазгер деп айтып жатырмыз ғой, енді ол біздің жарнамамызды қанша жерден жасасақ та, әнің қазақтың жүрегіне жетпей жатса, әрі кетсе осы эфирде ғана қалып қоюыңыз мүмкін. Сондықтан біздің тілегіміз әр қазақтың жүрегіне әнің жете берсін. Әумин, әумин. Сыр, Маңғыстау, Алматы, Астана, жалпы осы қазақ даласында сенің әнің қалыптай берсін деген тілек айтамыз. Одан басқа бақыт бар ма? Сыр елі, жыр елі дейді.
Енді тонау Нұртуғанды, Нартайды, Ерімбетті, Кердеріні, болмаса тағы Сұрсұлүйлерін туған Қызылордада туып, сол топырақта туып өсіп, әнші немесе сазгер болмау мүмкін емес қой. Сондықтан сол шалдардан келатқан сарынды, сол шалдардан келатқан үнді қазақи нақыштан айнытпай болашақ ұрпаққа жеткізе беруге тілектестік білдіреміз. Әмін. Талпынып бүкіл күш-жігерімізді саламыз. Енді сіздерге де рахмет. Бізге бізде мынау бала шағасы, тұрмыс тіршілігі, үй жақтағы кәсібі, майда шүйдесі бәрі бір жерде қабысқан өнерпаздарға насихатты үнемі жіті бақылап, үнемі насихатпен айналысу мүмкін бола бермейді бізге. Сондықтан осындай үлкен бағдарламаларға шақырту алып отсақ, бір балаша қуанамын. Өйткені ол ар жағында кішкене де болса насихат жатыр. Тағы да екі-үш қазаққа болса да жүрегін жетіп, әй, мынандай бір өнерпаз бар екен ғой, ұнап жатса шығармашылығымен интернеттен тауып кәскен ғой, жеке танысып жатады деген үлкен сенім бар. Сондықтан бұндай шақыртуларға мен өте қуанып қабылдаймын. Сондықтан да сіздерге де рахмет. Алла разы болсын. Бір кісідей шақырып Маңғыстауға қонақ болып атқандарыңызға, көрермендеріңіз көбейе берсін. Әумин. Мына бағдарлама ертең сол Маңғыстау арнасынан шыққан үлкен республикалық деңгейдегі бағдарлама болсын. Мен де сіздің шығармашылығыңызбен де таныспын. YouTube деген жарықтықтан үнемі осы жіті бақылап отырамын. Сізді, сіздің замандастарыңыздың осы Маңғыстау өлкесіндегі өнерпаздардың біраздың шығармашылығын жіті бақылауда ұстап отырамын. Сіздерді көргеніме қуаныштымын. Рахмет. Жақсы күндерде жолыққанша Алматыға қонақ болып та келуді ұмытпаңыздар. Ай, бәрекет. Біздің сол негізгі мақсатымыз жарнама жасау.
Енді оның ар жағындағы үлкен мақсат қазақтың қазақ тірісінде бағасын білу. Сабыр Адай ағамыз айтқан, әр қазақ менің жалғызым деп. Сондықтан біздің әнші сазгерліктен де бұрын осы Маңғыстау телеарнасының ең керемет көрермені Дидар Кенжалиевке алғыс айтамыз. Вай, бәрекелді. Құрметті телекөрермендер, бүгін Алматыдан арнайы келген республикаға танымал әнші сазгер Дидар Кенжалиевтің ән жырларын насихаттадық. Келесі эфирде кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.